Павлодардағы ең көне көшелердің бірі Ленин атауын өзгерту осайда көтеріліпті. Жергілікті биліктің айтуына қарағанда 17 белсенді бұл тілектерін жазбаша тапсырған. Олар хатты әлемде ең жас астананың атауы осы көшеге лайық деп көрсетіпті. Алайда қала тұрғындары бұл өзгерісті әр түрлі қабылдаған. Люди привыкли к Ленину. Все. Привыкнуть надо будет потом к Астане. Очень много проблем будет. Всю улицу надо менять документы. Слишком много, думаю, хлопот доставит. Я думаю, что можно было оставить. Все-таки это память. А память нужно беречь. Бог считал, да, кушу, бэк. Маған салсаңыздар, итбай осын, битбай осын, күнчығыс осын, итчығыс осын, әйтеуір ана тілімізге осы қалып көшені аударып алайшы. Дұрыс! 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 Көкшетаудың да көшелері жаңа тауға мұқтаж. Бірнеше жылдан бері өзгеріссіз тұрған көше аттары дауға ұласқан әкімдіктегі арнайы жиында қаралды. Күн тәртібінде Көкшетау қаласы мен Краснояр селосындағы 60 көшенің атауын жаңарту мәселесі қаралған жиынға қатысқандардың арасында ұсынылған жаңа атауларға келіспегендер де ескі аттарға үйреніп қалдық дегендер де болды. Какие-то названия устарели действительно. Кейбір атаулардың шынымен де ескіріп қалғаны рас, бірақ менің ойымша көшелердің атауы тұрған жерлеріне лайықты сияқты. Мысалы, Пригородная, Озерная көшелері жалпы көше атауларын өзгерткенде Қазақстанның белгілі тұлғаларының есімдерін беріп жатыр. Капцевич көшесіне Байкен Әшімовтің, ал Мирзоянға Жұмағали Тілеулиннің есімін беру туралы ұсынысты жиналғандар бір ауыздан мақұлдады. Бұдан өзге Комсомольская, Первомайская, Путейская көшелерінде аттарын жаңарту сөз болған. Нәтижесінде 60 көшенің 58-і жаңаратын болды. Нұргүл Тапаева, Азамат Жанғатов, Азат Ньюс.